бұқар жырау ауданында әлі кеңесті кезеңдегі төлі құжатпен жүрген тұрғындар бар бұл дерек құзырлы органның кезекті тексерісі барысында анықталған бүгінгі таңда прокуратура өкілдері мен көші қон полиция қызметкерлері аталмыш ауданының екі азаматына жаңа құжаттарды дайындауға көмек көрсетті тақырыпты та тілшіміз толықтырсын жауапты мекеме қызметкерлері бұқаржырау ауданына қарасты шалғайда орналасқан 5 ауылды мекенді тексерген тексеріс барысында аталмыш ауданның жеті тұрғыны ескі жатпен жүргендігі анықталған олардың арасында юлия бутанованың анасы любовь бутанова да бар 58 жасар азаматша 27 жыл құжатсыз жүрген екен қызының айтуынша жаттар дайын болған соң анасы еш қиындықсыз зейнеткерлікке де шығалады проживающи в области менің анам аудан орталығынан шалғай орналасқан волховская ауылында тұрат. Рине ол жақтан келудің өзі қиын міне мобильді топ құрылып көмек қолын созды осының арқасында анам төлқұжаттарын реттеп алды енді ол кісі зейнетке барлығына алғысым шексіз мамандардың айтуынша қалған құжатсыз жүрген азаматтар керекті құжаттарын дайындап қойса екі аптаның ішінде төлқұжаттарын дайындауға болады айтып өтер болсақ бұл адамдардың ескі құжатпен жүрген себебі ол кісілер аудан орталығынан алыста тұрады екен орталыққа келіп құжаттарын жөндетуге барлығының қалтасы көтере бермейді екен сол себепті қызырлы мекеме қызметкерлері халық сенімі жобасы аясында мобильді топ құрып осы азаматтарға қол ұшын бере бастаған совместно с сотрудниками миграционной полиции біз көші қон полиция қызметкерлерімен бірігіп тексеріс жүргізген болатынбыз тексеріс барысында көптеген тұрғындар ескі құжатпен жүрген анықталды енді сол кісілерге көмек көрсетіліп жатыр болашақ бұл шара толық облысымыз бойынша жалғасатын болады алдағы уақытта жауапты мекеме қызметкерлері құжатсыз жүрген барлық азаматтарға көмек көрсетеміз деп сенім білдірді айтып кетер болсақ осы жұмыстар 14 төртінші сәуірге дейін жалғасады айдар дәуренұлы жақсылық нұртай дастан шанин бірінші қарағанды телеарнасы